Армысыздар, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіншілері Ешар Жаскелеңұлы. Және Нұргүлжан Келдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Елімізде сыбайлас жемқорлықтың күрес күшейтілген. Бұл туралы Астанада алқа отырысында мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің басшысы Қайрат Қожамжар мәлімдеді. Жасөспірімдерді суицидке итермелеген синий кит немесе тихий дом ойындары жастарды қалай арбады. Өңірімізден екі бірдей жеткіншек қауіпті ойынның құрбанына айнала жаздаған болып шықты. Оралдық жұмысшылардың жанайқайы оң шешімін тапты. Жұмыстан ақысыз демалысқа кетуге мәжбүрлеп жатыр деп даурыққан Жайық Жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 40 жұмысшысы қызметтерінде қалдырылды. Облысымызға қарасты Шыңғырлау ауданында бизнес орталық ашушысы қолға алынбақшы. Елімізде сыбайлас жемқорлықпен күрес күшейтілді. Бұл туралы Астанадағы алқа отырысында мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің басшысы Қайрат Қожамжаров айтып берді. Бізді лауазымы төмен чиновниктерді ұстайды. Айран ішкен құтылып, шелек жалаған тұтылады деп айыптайтын. Қазір жағдай өзгерді, деді ол. Осы отырыста сыбайлас жемқорлық фактілері көп кездесетін ведомстволар мен өңірлер анықталды. Қаржы, әділет және ауыл шаруашылығы министрліктерінің өңірлік қызметкерлері сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтарына көбірек барады. Әлем жемқорлықпен қалай күреседі? 70-ші жылдары ақшта ақша қаптар шығыс атын жабылып әрекет ететін ФБР агенттігі ірі шенеуніктердің кеңселерінде пайда болған. Оңтүстік Кореяда сыбайлас жемқорлық туралы хабарлаған адамға анықталған сомадан пайызға ақы төленеді. Бюрократиялық кедергілер жоқ, бұл елдерде іс жүргізуге ашықтық басым. Сол себептен жемқорлық төмен. Жемқорларды жазалайтын ең қатал заң Қытай елінде қолданылады. Бұл елде жемқорлық үшін ұзақ мерзімге түрмеге қамау, өлім жазасы мен қол шабу сияқты жазалар бар. Онда шенеуніктердің өз кірістерін жариялауы міндеттелген. Әрбір сатып алынған мүлік жеке заңды қаржыға сатып алынғанын дәлелдеулері тиіс. Ал Қазақстандағы жағдай өзгеше. Мысалы, Қазавтожол басшылығынан ақша бопсалаған есеп комитетінің екі аудиторын айтатын болсақ, бұл ұйымның барлық облыста бөлімшелері бар. Сондықтан қаражатты жинауға Қазавтожолдың барлық облыстағы басшылары тартылған. Әр басшы миллион теңгеден жинаған. Ол миллион теңгені қайдан алады? Ол тендерлерді жеңетін ұйымдардың басшыларынан ақша бопсалайды. Бұл өз кезегінде жолдардың сапасына әсер етеді. Еске сала кетсек, Байтерек Девелопмент компаниясының лауазымды тұлғалары жүйелі түрде Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында жалдамалы тұрғын үй кешенін сату қызметтерін көрсететін құрылыс компанияларынан ірі көлемде пара алған. Тергеушілердің сөзінше, олар жемқорлық сызбаға тартылған құрылыс компанияларынан жүйелі түрде пара ретінде 288 миллион теңге алыпты. Мысалы, Байтерек ұлттық холдингінің басшыларын ұстаған соң біз ақшаны оңай жымқыруға жағдай жасап бергенімізді көріп отырмыз. Мемлекеттік тапсырыстар туралы заңдар ешқайда жарияланбаған, ал корпоративтік кодекс тендерге кәсіпорын атынан бір адамның қатысуын, сондай-ақ мемлекеттік тапсырыстарды қабылдау мәселелерін тек бір адамның шеше алуына мүмкіндік берген. Мұның барлығы бақылаудың жоқтығынан болып отыр. Қожамжаров белгілі адамдардың пара алғаны туралы да айтып берді. Мысалы, белгілі журналист Бегелді Ғабдулин өзі басқаратын сайтқа үнемі мемлекеттік қызметкерлер туралы сыни мақала жариялаған. Ал шулы материалды алып тастау үшін шенеуніктерден миллиондаған теңге пара сұрап, және газеттеріне мемлекеттік тапсырыс беруді талап еткен. Ал белгілі актер Жаманқұлов болса, Феникс көркем фильмінің түсірілімдеріне бөлінген қаражатты жымқырған екен. Қазақфильм кино өндірісіне 79 миллион теңге бөлген анықталған. Оның 69 миллион теңгесін картина продюсері Тұңғышбай Жаманқұлов алған. Мысалы, Жаманқұлов халық әртісі, еліміздің сүйікті азаматы, айыпталушы болады деп кім ойлаған? Біз дәлелдерді көрсетуіміз керек. Мәселен, журналист Бегелді Ғабдулин қамауға алынған кезде де қоғам туры осылай тулады. Журналистер мен кейбір әріптестерім оның кінәсіз екендігін айтып, дәлелдерді көрсетуімді сұраған болатын. Алайда тергеу барысында бәрі басқаша болды. Ол кінәсін мойындады, сот ашық түрде өтті. Қалай болғанда да Transparency International ұйымы жүргізген зерттеулер нәтижесі бойынша Қазақстан жемқорлыққа бейімділік индексінде 123-ші орында тұр. Нәтиже жақсарды дегеннің өзінде біз қазір парақорлық бойынша Гватемала, Қырғызстан, Ливан, Мадагаскар сияқты елдермен қатар тұрмыз. Бауыржан Шайхмет, Ғанизат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.
Әрденгейдегі жергілікті әкімдердің жылдағы халық алдындағы есебі тұрғындардың мәселесін түбегейлі шешеді деп айталамыз ба? Мәселен аймағымызға қарасты Ақжайық ауданды өткен жылғы есепте тұрғындар тарапынан барлығы 24 мәселе көтеріліп, оның 17-сін оң шешім тапса, екеуі орындалу үстінде. Ал қалған 5 мәселе бойынша қаржыландыру алдағы уақыттарда қарастырылуға тиісті. Бұл аудан әкімі Әділ Жоламановтың үстіміздегі жылғы халықпен кездесуінде айтқан сөздері. Ал биылғы есепті кездесуге тұрғындар тағы қандай мәселелердің тізбесін дайындап алып келді? Толығырақ тілші сюжетінен көрейік. Ақжайық ауданы тұрғындары бұрынғыдай мал жайып, жылжай салып, ауыл шаруашылығымен шұғылданумен қатар түлкі заманды тазы боп шалып, шағын және орта кәсіпкерліктің дамуына да шындап бет бұрғандар байқалады. Аудан әкімі бизнес субъектілерінің 95% белсенді жұмыс істеп, бюджетке 92 миллион теңге көлемінде салық түсімін түсіріп, жалпы аудан қорын 6 миллиардқа байытып отырғандарын айтады. Осы саладағы тауар айналымы 8 миллиард 191 миллион теңгені құрап, 2015 жылмен салыстырғанда 13,5%-ға өсті. Былтыр 1 миллиард 45 миллион теңгенің салықтары мен төлемдері жинақталып, жоспар 11,9%-ға орындалды. Нақтыланған бюджет көлемі 6 миллиард 200 миллион теңгені құрап, 98,4%-ға игерілді. Өткен жылы аудан аумағында естіген ел таңғаларлық батыс маркалам, батыс нықтысынды жобалар жүзеге асырылып, бірнеше әлеуметтік нысандарға күрделі жөндеу жұмыстарының да жасалғаны мәлім. Бұнымен аудандағы шешімін таппай отырған шаруалардың бәрі шешілді деп айтуға әлі де болса ерте. Үлкен қойып келе жатқан үлкен мәселе, өзекті мәселе бұл мына Чапайының тұсында жайық өзенінің салынатын көпір мәселесі. Бұл көпірдің қажеттілігі техникалық экономикалық негіздемесі толықтай үкіметтің назарына дейін жетті. Керек десеңіз осы біздің бүкіл парламент депутаттарына да премьер-министрдің атына да сонымен қоса есепке қатысушылар Есенсай, Базар Шолан ауылдарындағы мектептердің жөнделуін, Шабдаршаб ауылына жаңа мектеп құрылысының бой көтеруін, Тайпақ, Алғабас ауылдары жолдарына тас төсемдер төселуін сұрап, облыс басшысының бірінші орынбасарынан тиісті жауаптарын алды. Қаражат көп. Қазірдің өзінде техникалық экономикалық сараптамада 40 миллиард үстінде қаражат шығып отыр. Енді қазір облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес келетін жолдарды бөліп, құрылыс көпірдің құрылысы тек қана көпірдің құрылысына бір проект, сосын кірме жолдарына екінші проект жасау жөнінде тапсырмалар берілді. Тоғыз жолдың торабында тұрған ауданға ағымдағы жылы инвесторлар 20 мың басқа арналған тауық фермасы мен аумағы 3 мың шаршы метрді құрайтын жылы жайдың және ауысымына 500 литр сүт өңдейтін цехтің құрылысын бастауды жоспарлап отыр. Жандос Хамза, Нұрлан Қонаш, Рустам Жұмашев, ТДК Ақыркетел арнасы, Ақжайық ауданынан. Ақжол Қазақстан демократиялық партиясының депутаттары Батыс Қазақстан облыс аудандарын аралап, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жолдауын насихаттап жүр. Бұл бағыттағы жұмыстар Батыс Қазақстан облысы Қазталов ауданынан бастау алды. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Кеңес Әбсәттіров пен ТДК 42 телеарнасының директоры Табылғали Сатқалиұлы аудан активімен кездесті. Сюжетке зер салайық. Ақжол партиясының депутаттары Қазталов ауданының халқымен аудан активімен кездесті. Сөз алған парламент мәжілісінің депутаты Кеңес Әбсәттіров елбасы жолдауындағы басым салаларға тоқталып өтті. Соның ішінде шағын және орта бизнесті дамыту мақсатында атқарылатын жұмыстар туралы сөз қозғады. Бес басымдық болғанда да бәрі сіз оқыған шығарсыз, енді білесіңдер. Сол бәрі де экономика туралы болып жатқан, соған көре кәсіпкерлікте емес, ол бүкіл экономика байланыс. И сол ең қалай жазылуды ауыл шаруашылық енді новым драйвером экономики дегендей. Қазақстанның дамып озық елдердің қатарына қосылу үшін мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалып отыр, деді екінші болып сөз алған Ақжол Қазақстан демократиялық партиясының Батыс Қазақстан облыстық филиалы төрағасының орынбасары Табылғали Сапаров. Соның ішінде ауыл шаруашылығы кооперативтерін құру ісі туралы толығырақ әңгімеледі. Шетелдікте бәрі жер нарықта бос орын жоқ, оған біздер қаперінде қазір кіріп кете алмаймыз. Кіріп кету үшін транснациональный корпорация дейтін бар. Солардың кімде олар жұмыс істейді? Ол әрбір фермамен жұмыс істемейді. Ол жаңағы жинақталған
Елбасы жылдауын талдаған Касталов ауданының активі бұл бағытта жасалатын жұмыстарды тоқтатпайтындарын айтты. Қазір әлемде жүріп жатқан дағдарысқа қарамастан, орта және шағын бизнесті дамыту мақсатындағы жұмыстар жалғаса бермек. Қауымдастық, қоғамдық кеңес өзін-өзі басқару дегенге қолымыз қалай жетеді, сонда ғана бұл жүзеге асатын біз көріп отырмыз, жолдауда жақсы айтылған. Екінші, мына басылымдықтардың ішіндегі төртінші басылымдық туралы айтатын болсам, адами капитал. Адами капиталды айтқанда бұл жерде бірінші қандай адам болса да бірінші білімді ұрпақ керек. Кездесу соңында елбасы жолдауынан туындайтын міндеттер айқындалып, аудан активімен өзара пікір алмасты. Қазақстан экономикалық өрлеудің алдында тұр. Президент Нұрсұлтан Назарбаев биылғы дәстүрлі жолдауында осылай деп мемлекет алдында тұрған бірнеше міндеттер мен жоспарларды айқындап берген болатын. Олардың арасында сандық Қазақстан бағдарламасын әзірлеу, экспортты 2 есеге арттыру, зейнетақы мен орташа жалақы мөлшерлерін қайта қарау жайы бар. Ал бұл жоспарларды іске асыру барысында кәсіподақ ұйымдарының маңызды жұмысын атап өткен жөн. Ел дамуының қос тарихы құжатын талқылауға аймақтық кәсіподақ жетекшілері бас қосты. Қазір мынау инвестиция тарту, ғылымның, білімнің дамуы кезеңінде Қазақстан экономикасын одан әрі жетілдіру міндетін қойып отыр. Халықтың әл-ауқатын арттыру, мынау еңбек ақыларын көбейту, зейнетақыны көбейту, балаларға жәрдемақы, мынау бала аналарға деген көмек, осының барлығы елбасының жолдауында баса көрсетілген. Елдің әсіресе болашағы жөнінде көрсетілген. Елбасының жолдауын біз қолдаймыз. Қазақстан 2050 жалпы ұлттық қозғалысының алаңында ашық әңгіме өрбіді. Пікірталас алаңында облыс әкімі Алтай Көлгінов, сенатор Бірғаным Айтемова, қоғам белсенділері мен студент жастар саяси реформалармен жолдауды талқылады. Аталмыш құжатта елбасы коммуникацияның дамуы мен оптикалық талшықты инфрақұрылымға жаппай қолжетімділікті де қамтамасыз ету керек. Цифрлық индустрияны дамыту басқа барлық салаларға серпін береді. Сондықтан үкімет IT саласын дамыту мәселесін ерекше бақылауда ұстауға тиіс деп атап өткен болатын. Осы орайда сенат депутаты студент жастармен Қазақстанның 3-ші жаңғыру жаһандық бәсекеге қабілеттілік жолдауындағы айқындалған басымдылықтарды талқылап, жастарды инновациялық жобаларға қолдауға шақырды. Мынау дүние жүзінде, ғаламдық, жаһандық жүзінде IT технологиялары, жаңағы банкты электроника арқылы, бүкіл мына қызмет көрсету жағдайлар, және соны пайдалана білу, соған үйрету жастарды, жаңа финанс жағдайлардымен қалай оны пайдалану керек, қалай әрғары өзін қолданыста жасауын керек, соны да білім саласында беру керек, және Қазақстанның патриотизм болу керек. Қадірменді көрермен, жаңалықтарымызды өзге де қысқаша жаңалықтар топтамасымен жалғастырамыз. Ендеше арнамыздан алыстамаңыздар. Қар көшкініне шаңғышылардың өздері кінәлі. Қазгидромет Шымбұлақтағы төтенше жағдай туралы осылай деп мәлімдеме жасады. 7 ақпан күні 14:05-те 2 шаңғышының әрекетінен қар көшкіні туындады. 2650 метр биіктіктен құлаған көшкін 2400 метр биіктіктегі кіші Шымбұлақ өзеніне құлаған делінген мекеме хабарламасында. Қар көшкіні шығуға төселген трассадан тыс рұқсат берілмеген жерде болды. Бұған дейін 2017 жылдың 31 қаңтарында Іле алатауында 31 қаңтар 1 ақпан күндері қар көшкіні болады деген дауылды ескерту жарияланған болатын. Қар көшкіні жағдайына болжам бойынша 2017 жылдың 6-7 ақпан күндері Қазақстаннан таулы өлкелерінде ешқандай қар көшкіні күтілген жоқ деп нақтылады Қазгидромет. Еске салайық, 7 ақпан күні сағат 14:06-да Шымбұлақ құтқарушыларына Спартак Алемасов есімді Ресей Федерациясының азаматы хабарласқан. Ол таудың батыс бөктерінде трассадан тыс сырғанау кезінде қар көшкіні орын алып, қар құрсауында адам қалғандығын айтқан. Оқиға орнына шұғыл түрде универсиада нысанын күзетуге жұмылдырылған күштер бағытталды. Жалпы Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар комитетінің республикалық жедел құтқару жасағының 50-ге жуық адамы қар көшкіні орнында барды. Сағат 15:23-те құтқарушылар 1986 жылы туылған Белослуцев Алексей Николаевич есімді Ресей Федерациясы азаматының денесін қар құрсауынан алып шықты. Сағат 16:14-те іздестіру тобында болған медициналық көмек дәрігерлері реанимациялық әрекеттерден кейін спортшының өлгендігін нақтылады. Ажал құшқан азамат ресейлік Красноярск қаласынан фристайл бойынша делегация құрамында келген және техникалық төреші болған. Марқұмның досы оның қарға із салынбаған тау бөктерінен арнайы таңдап отырғандықтарын айтты. Сонымен қатар олар бұл аумақта сырғанауға тыйым салынғанын біле тұра фрирайдпен айналысқан.
Көкшетауда көшелер мен халық көп жиналатын жерлерде орнатылатын бейне бақылау камераларының саны артатын болады. Бұл туралы Көкшетау қаласы әкімдігі, жергілікті полиция және қалалық прокуратура бірлесіп өткізген облыс орталығының қоғамдық қауіпсіздігі бойынша жұмыс кеңесі барысында айтылды. Кеңесте құқық бұзушылықтардың алдын алу мақсатында халық көп жиналатын қоғамдық орындарда және қаланың тысқары шағын аудандарында бейне бақылау камераларын орнату жөнінде ұсыныс жасалды. Жыл басынан бері байланыс операторлары облыс орталығының көптеген үйлерінде бейне бақылау жүйесін тестілеуде. Камералар стационарды компьютерден де, сонымен бірге барлық заманауи гаджеттерден де, ауладағы және баспалдақ алаңында болып жатқан жайттарды шынайы уақытта бақылай алады. Уралдық жұмысшылардың жағдайы оң шешім тапты. Естеріңізде болса, кеше ғана жайық жарығы жауапкершіліктері серіктестігінің 40 жұмысшысы жұмыстан ақысыз демалысқа кетуге мәжбүрлеп жатыр деп даурыққан болатын. Ашынған қызметкерлердің жағдайы қалалық билік өкілдерінің құлағына шалынып, бүгінде аталмыш мәселе шешілген көрінеді. Енді олардың кейбірі жарты мөлшерлемемен жұмыстарын жалғастыра беретін болып отыр. Басшылық тіпті ұжымның арасындағы ынтымақтастықты арттыру үшін волейбол турнирін ұйымдастыруды да ойластырып қойған. Бүгін мәселе бойынша шешім қабылдадық. Халықтың қамын, коллективтің қамын ойлай келе, адамдарды уақытша демалысқа жібермейміз, яғни жарты ставкамен жұмыс жасайтын болып шештік. Халықпен, жаңағы коллективпен сөйлестім, коллективтің көңіл күйі көтерілді, бәрі бір ойдан бәрі поддержали мені. Еліміздің жас өспірімдері бірінен соң бірі ғаламторда шарлаған «Синий кит» немесе «Тихий дом» атты ойындардың жетегіне кетіп жатыр. Батыс Қазақстан облысынан екі жеткіншекте бұл қауіпті ойынның құрбанына айнала жаздаған. Бұған қоса облыстық прокуратура қызметкерлерінің айтуынша, өткен жылдың өзінде осы ойынның кесірінен екі жас өспірім өз өмірлерімен қоштасыпты. Бұл ойынға балаларыңыз тіркелген болса, қалай анықтауға болады? Ғаламтор желегінде кеткендердің түпкі мақсаты қандай болған? Арна тілшісі жағдайдың мән-мағынасын ашуға тырысты. Назар аударайық. 2014 жылдан бері ғаламторда шармаған қауіпті ойынның шырмауына батыс қазақстандықтар өткен жылдан бастап түсе бастапты. Облыс аумағында осындай ойын әсерімен екі жас өспірім асылып қалған көрінеді. Ал биыл тағы екі жас өспірім осы ойынның құрбанына айнала жаздапты. За 12 месяцев 2016 года 2016 жылдың 12 айындағы есебі бойынша жеткіншектер арасындағы суицид санын өскенін байқадық. 12 аяқталған өз-өзіне қол жұмсау фактісі тіркелді. Ал ғаламтор желісіндегі қауіпті топтарға келсек, суицидті насихаттайтын 20-дан астам қауымдастық табылды. Бұл топтарда балалардың өмірге деген құштарлықтарын төмендетіп, өз-өзіне қол салуға итермелейді. Биыл осы топтардан екі батыс қазақстандық жеткіншек шығарып алынып, бүгінде психологтар жұмыстануда. Ана мен қыз, әке мен бала арасындағы мәміле жылы қатынас жойылғаннан жеткіншек өзін жалғыз сезінеді, дейді психолог мамандар. Ай араласпасаң ағайын жат деген дана халқымызда. Бүгінде телефон экранына телмірген жастар да жанына серік іздегеннен ғаламтор ішін аралайды екен. Мәселен, атын атамауды өтінген 17 жасар мына бойжеткен қауіпті қауымдастыққа қалай қызығып кеткендігін өзі де байқамай қалыпты. Артынша топ модераторларымен жазысып, бірінен соң бірі күдікті тапсырмалар келе бастапты. Ежедневно в 4:20 мне отправляли всякие задания. Күн сайын 4:20-да маған хаттар жіберіп, әртүрлі тапсырмалар айтып жүрді. Ең алғашқыда парақшама көк киттің суретін салуым керек болатын. Сонан соң ұстараммен қолыма оның суретін салуды тапсырды. Кейіннен олар менің мекенжайымды білетіндіктерін айтты. Әрине мен сескеніп қалдым. Себебі ол кезде мен өзіме қол салу ойынан мүлдем айырылған едім. Қорыққанымен дер кезінде тоқтадым. Қалалық білім беру бөлімінің басшысы да бұл қауіпті ойынның бар екендігінен құлағдар. Тіпті шахар мектептеріндегі кей оқушылар суицидті насихаттайтын топтарға тіркелген екен. Десе де бүгін олар анықталып, білім ордаларының психолог мамандары олармен жіті жұмыстанып жатқан көрінеді. Я бы хотела обратиться к нашим родителям. Ата-аналардың назарына тағы бір мәрте ескерткім келеді. Өз балаларыңыздың тәртібіне, мінез-құлқына жіті назар аударғаныңыз жөн. Әсіресе телефонмен немесе компьютермен отырған кезде қандай сайтқа кіріп, кіммен сөйлесетінін қадағалаңыз. Мұның барлығы да ғаламтордың тым қолжетімділігінен болып отырған жайт. Барлық үміт ата-аналарда ғана, себебі мұғалімдер сабақтан тыс уақытта оқушыларын қадағалай алмайды. Құзыретті орган өкілдері болса, бұл қауымдастыққа тіркеліп бопсалаған жағдайда қорқынышқа берілмеу керектігін ескертеді. Себебі тіпті мекенжайға қатысты мағлұматты біреу тапқан жағдайда да олар көбіне-көп басқа қаладан болады екен. Ал қазіргі таңда ел аумағында бұл парақшаларды жаппай бұғаттау шаралары жүруде. Қуанар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.
Көлікті тізгіндеп рөлге отырған барлық қала тұрғындарын айтармыз, жылдамдықты асырмаңыздар. Себебі арнайы мәліметке сүйенсек, облыс орталығында болатын кез келген үшінші жол апаты жылдамдықты шамадан тыс асырып жіберу салдарынан болады екен. Бұдан бөлек көлік жүргізушілерінің ара қашықтықты сақтамай жүруі, ішімдік ішіп көлік басқару да жол апаттарының санын арттырып отырған көрінеді. Мәселен, 2016 жылдың қорытындысы бойынша 448 жол апаты болған. Салдарынан 92 адам көз жұмыпты. Аз көрсеткіш деуге келмес. Арна тілшісі Жанат Көшкінбай жолдағы тәртіп пен ережені қадағалайтын сақшылармен сұхбаттасып қайтты. Жолдағы тәртіп пен қозғалыс ережесін қадағалайтын тәртіп сақшылары көлік жүргізушілеріне жолдағы қауіпсіздік ережесін сақтауды жиі айтады. Соған қарамастан жол апаттары азаймай тұр. Мысалы, 2016 жылы 448 жол апаты тіркеліпті. Жолдағы ережені сақтамай, жылдамдықты асырған көлік жүргізушілерінің кесірінен 92 адам бақилық болып кеткен. Соның ішінде 74 ер адам, 18 әйел адам ажал құшқан. Бәрінен де өкініштісі, жолдағы апаттардың кесірінен 10 бала өмірмен қош айтысыпты. Ал 82 бүлдіршін жарақат алған. 2016 жылдың 12 айы қорытындысы бойынша облыс аумағында жол көлік оқиғасы 448 фактісі тіркеліп, сол салдарынан 92 адам мерт болды және 546-сы әртүрлі дене жарақаттарын алды. Көлік басқарып отырған көлік жүргізушісі өзінің ғана өміріне жауап бермейді. Сонымен қатар жолаушылардың да өміріне жауапты. Сондықтан әр жүргізуші жол ережесін мұқият сақтаған абзал. Өкінішке орай жол ережесін сақтамақ түгілі көлік айдауға мас күйінде отыратын жүргізушілер де бар. 2016 жылы ішімдік ішкен көлік жүргізушілерінің кінәсінен 18 жол апаты тіркеліпті. Салдарынан 6 адам бақилық болған. Жолда болатын жол апаттарының себептері әртүрлі. Қолайсыз ауа райының кесірінен, қарсы бетке шығып кететін жүргізушілер кесірінен, ара қашықтықты сақтамаған жүргізушілер кесірінен жол апаттары болып жатады. Основными причинами жол апатының негізгі себептері мыналар. Біріншіден жүргізушілердің қарсы бетке шығып кетуінен болады. Осының салдарынан 49 жол апаты тіркелді. Екінші, жылдамдықты асыруда жол апаттарының болуына себеп болып отыр. Үшіншіден жүргізушілердің қашықтықты сақтамауының салдары да жол апаттарының орын алуына әкеліп соқтырады. Сонымен қатар жол қиылыстарын кесіп өту салдарынан 25 жол көлік апаты тіркелді. Жолдағы тәртіпті қадағалайтын жол патрульдік полициясының қызметкерлері әр көлік жүргізушісі жол ережесін сақтауы тиіс деседі. Қазір қалада көлік қозғалысын қадағалайтын бейне камералар да көптеп қойылып жатыр. Көшедегі көлік қозғалысын жол патрульдік полициясының қызметкерлері күндіз-түні бақылауда ұстап отыр. Енді қалғаны әр көлік жүргізушісі жол көлік қозғалысына қатысты ережені сақтап, жылдамдықты асырмай қимылдаса дейсіз. Біреудің өмірін қиып жіберуден сақтанғайсыз. Жанат Көшкінбай, Махамбет Қансултанов, Айболат Жағыппар, Рустам Жұмашев, ТК42 телеарнасы. Ауа райының күрт аяздап, сынап бағанасы көрсеткіші -26 градусқа дейін нөлден түсуі салдарынан бүгін қаламыздың бастауыш сынып оқушылары сабақтан қалуға мәжбүр болды. Қазір бүлдіршіндердің қауіпсіздігін қалалық білім бөлімі мен төтенше жағдайлар департаменті жіті назарда ұстауда. Толығырақ келесі бейнематериалдан көрейік. Таңнан бастап жіберілген СМС-хабарламалар бастауыш сынып оқушыларының ата-аналарын, балаларының сабақтан босатылғаны туралы хабардар етті. Ескере кетер жайт, аязды күндері оқушылар оқу бағдарламасынан қалып қоймайды. Себебі мұғалімдер көп жылғы тәжірибесіне сүйеніп, сабақ күндері өткізіп алған тақырыптарға тоқталып, олқылықтың орнын толтырады. Сабақтар тоқтатылғанмен, бұрынғы жылдар біздер тоқтатылған сабақтарды, өтпеген сабақтарды қосымша сабақтар арқылы басқа күндері өткізетінді, немесе бір жылдар болды, каникул кезінде де бір-екі күнге сабақты қосып өткізген болатынбыз. Биылдан бастап қосымша сабақтар болмайды. Өтілмеген тақырыптарды келесі сабақтарда кірістіріп, біріктіріп, бір-біріне қосып, әйтеуір балалар сол өтпеген тақырыптардың бәрін меңгеретіндей болады. Қаламыздағы жалпы орта білім беретін мектептерінде оқушылар екі ауысым бойынша білім алады. Бүгінгі күні ауа райының күрт төмендеуіне байланысты көп оқушылар сабаққа келмеген. Мен өзім 8-ші сыныпта оқимын. Бүгінгі ауа райы суықтау болғандықтан 1-4 сыныптарда сабақ болған жоқ. Біздің мектепте де 1-4 сыныпта сабақта оқушылар келген жоқ сабаққа. Бұлай ауа райы тым суық деп айта алмаймын, аяз бірақ. Айта кетелік, егер сынап бағанасы 25 градус нөлден төмен болса және желдің екпіні секундына 2 метр болған жағдайда 1-ші және 4-ші сынып оқушылары сабақтан босатылады. Ал 5-ші және 9-ші сыныптар -27 градус аязда және желдің екпіні секундына 2 метр жылдамдықта болса ғана сабақтан босатылады. Сондай-ақ ауа температурасы -30 градустан асқан жағдайда жоғарғы сынып және колледждің 1-ші курс студенттері оқымайды. Айдана Мауленқызы, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТК42 телеарнасы. Соңғы кездері ауа райының күрт төмендеу салдарынан облыстық клиникалық ауруханаға денелерінің үсік шалған науқастар жиі түсе бастады. Дәрігер мамандарының мәлімдеуінше, үсікке шалдыққандардың басым бөлігі алкогольдік ішімдік пайдаланған азаматтар.
Мамандар қала тұрғындарына қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауды ескертеді. Себебі үсік шалған денені халыққа келтіру бірнеше айға созылу ықтимал. Кей жағдайларда үсіктің салдары ампутацияға апаратын белгілі. Қахарлы аяз күшіне енісімен облыстық клиникалық ауруханаға күні кеше ғана түрлі деңгейлі үсікпен екі адам қабылданған. Дәрігерлердің мәлімдеуінше үсіктің жеңіл түрін дәрі-дәрмекпен емдеуге болса, жарақаттың ауыр түрі ота жасауды қажет етеді. Қатты аяз болғасын, кісілер ісініп солай түседі, оны жарақат алады, гангрена пайда болады, гангрена қолдарын, аяғын басын гангрена пайда болады. Олардың 15 шақты уже екі жұманың ішінде 15 шақты науқас түскен. Қала көшелеріндегі көк мұздан аяқ алып жүру мүмкін емес. Жасы келген үлкен кісілер көк мұзда тайып жығылып, бүгінде дәрігерлердің көмегіне жүгінгендері бар. Зашол за хлебом назад, лед там. Кеше нан алайын деп үйден шыққанмын. Дүкен алды көк мұз болып, құлап қалдым. Үйге еңбектеп жетуіме тура келді. Бүгін міне арбаға отырып дәрігердің көмегіне жүгініп отырмын. Қаңтар айы басталғалы облыстық клиникалық ауруханасының жарақат бөліміне 600-ден астам адам келіп түсіпті. Қол аяғын сындырып, зардап шеккендердің көбі мұздан тайып құлағандарын айтып шағымданған көрінеді. Әсіресе қол аяқтың бұғананың сынығымен келіп түсетіндер көп екен. Бұлардың қатарында жабық бас жарақатымен келіп түсетіндер де бар. Жалпы 50-60 адам түседі тәулікке. 120-60 адам сынығымен түседі. Үлкен жаста кісілер. Ауруханаға жеткізілген адамға алғашқы жәрдем көрсетіледі. Алынған жарақаттың ауырлығына қарай түрлі ем шара қолданылады. Қаһарлы қыстың қатты аяздары әлі сақталатындықтан дәрігер мамандар тұрғындарға қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауды ескертеді. Айдана Мауленқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыры телеарнасы. Өткен жыл аймағымыздың диқандары үшін ол жалы жыл болды. Жерана жомарттық танытып, қамбасын астыққа толтырған облыс шаруалары 123,4 миллиард теңгенің өнімін өндіріп, республикамыздың өзге өңірлерінен озып шыққан. Жоғарғы көрсеткіштерге қол жеткізуге ауа райының қолайлығы да септігін тегізіп, майлы дақылдар мен бақша дақылдары бұрын соңды болмаған рекордтық мөлшерде жиналды. Барлығы 310 мың тонна астыққа қол жеткізуге диқандардың агротехнологияларды ұтымды пайдалану шаралары екендігін атап өткен жөн. Жалпы 2016 жылы 310 мың тонна көлемде астық жиналды. Ол 2015 жылғы көлеммен салыстырғанда 3,2 есе артық көлемде алынды. Бұл жерде жаңағы майлы дақылдар бойынша да 4 есе артық өнім алынды, 48 мың тонна көлемінде. Картоп, көкөніс, бақша дақылдар бойынша да жаңағы өсімдеріміз бар. Жаңағы дәнді дақылдар алынған өнімдерді қайта өңдеуші облысымызда 7 кәсіпорын бар, оның өнімдерін шығаратын. Осы кәсіпорындардың ішінде жаңағы негізгі ірі кәсіпорындар үшеуі олар. Бас Қазақстан облысы Шыңғырлы ауданында бизнес орталық ашу ісі қолға алынбақшы. Ол үшін бүгінде жобаның құны есептеліп, қажетті қаражат көздері де қарастырылып қойылған. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың шағын және орта бизнесті қолдаңдар деген тапсырмасына орай, аудан басшылығы осылайша шыңғырлаулы кәсіпкерлерді бір орталыққа жинамақшы. Батыс Қазақстан облысы Шыңғырлы ауданы мал шаруашылығымен айналысып, кәсібімді дамытамын дегендерге қолайлаймақ. Ол үшін ауданда қажетті жағдай жасалған. Осы мақсатта Шыңғырлы ауданына бизнес орталық ашу ісі көзделіп отыр. Бұл бизнес орталықта кәсіпкерлерге қажетті кеңес беретін мамандар отыратын болады. Атап айтсақ, олар кәсіпкерлерге бухгалтерлік есеп қисапты есептесуге, қаржылық сауаттылықты арттыруға, мемлекеттік сатып алуларға қатысатын құжаттарды реттеуге көмектесетін болады. Жеке кәсіпкерлік субъектілерін болашақта деңгейлі өздерінің есептерін жүргізу мақсатында, ГОСА көпке қатысу осының өнімдерін шығару мақсатында осының басын біріктіретін бізге аудан орталығына бизнес орталығы керек. Бұл бизнес орталығында мемлекеттік мекемелер, кәсіпкерлікте ауыл шаруашылығында қызмет ететін, сонымен қатар атамекен кәсіпкерлік палатасы, аудандық филиалы өкілдері, сонымен қатар жеке ішінде жаңағы бухгалтерлік есеп жүргізетін ИП-лар, кәсіпкерлер болу жоспарлап отырмыз. Кәсібін ашып, шаруасын дөңгелентіп отырғандардың бірі Әсел Сұлтанғалиева. Ол ұлттық нақыштағы төсек орындар жиынтығын жасайды. Әрі тұрмысқа шығатын қыздардың жасауын да түгендеп береді. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында көмекке қаржылған кәсіпкер алда кәсібін үлкейтуді көздеп отыр. Тапсырыстар бар. Барлық ауданды жаңағы тұрмысқа шығатын қыздардың жасауларын жасаймыз. Және үйге қажетті көрпе көшіктердің барлығы жасалынады. Сонымен қатар көшік тазалау станоктары, жаңағы жүн түту станоктары алынды. Соның барлығында жұмысшылар жұмыс жасайды. Бұдан бөлек ауданда кафе, мейрамхана бизнесі жақсы жолға қойылған.
Жағындарыңызға сыйлық тарту ету немесе қажетті тұрмыстық техникаға қол жеткізу үшін Мечтатель электроника және тұрмыстық техника дүкені 3 күн бойы жаппай сатылым науқан жариялайды. Қала тұрғындары төмендетілген бағамен қалаған тауарына қол жеткізе алады. Асығыңыздар. Мечта электроника және тұрмыстық дүкені бұрыннан бері сапалы әрі сәтті тауарлардың мекеніне айналған. Соңғы модельді ұялы телефондар, кең экранды теледидарлар, сыйымды тоңазытқыш пен кір жуу машиналары, сондай-ақ компьютерге арналған аксессуарлар, бұлардың барлығына жеңілдік қарастырылған. Газ плитасы, шаңсорғыш пен ұсақ габаритті тұрмыстық техника. Өзіңіздің көңіліңізден шығатын модельді таңдауға тәжірибелі сатушылар көмек береді. Құрметті қала тұрғындары және қонақтары, біздер ақпан айындағы жаппай сатылым туралы хабарлаймыз. Мечта дүкендерінде 10-12 ақпан күндері аралығында қалаған тауарға ұтымды бағамен қол жеткізе аласыздар. Тауарларды қолма-қол немесе бөліп төлеу қарастырылған. Мечта дүкені сіздерді күтеді. Тек қана 10-11 және 12 ақпан күндері. Дүкен мекенжайы Құрманғазы көшесі 69, орталық базар ауданында. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағайын, тек жақсы жаңалықтарда жүздескенше аман сау болайық. Назарларыңызға ақпан айының 9-ына арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Орал қаласында күн ашық, күндіз 20, түнде 26 градус нөлден төмен. Ақтауда көшпелі бұлт күтіледі, күндіз 5, түнде 18 градус аяз. Ақтөбеде күн құбылмалы, күндіз минус 21, түнде минус 25 градус. Атырауда күн ашық, сынап бағанасы күндіз 18, түнде 25 градус суықты көрсетеді. Көкшетауда көшпелі бұлт күтіледі, күндіз 11, түнде 21 градус нөлден төмен. Қостанайда күн бұлтты, күндіз 20, түнде 27 градус аяз. Қызылордада күн құбылмалы, күндіз 11, түнде 20 градус суық. Павлодарда күн құбылмалы, ауа температурасы күндіз 10, түнде 18 градус аязды көрсетеді. Петропавлда күн бұлтты, күндіз 19, түнде 23 градус нөлден төмен. Талдықорғанда көшпелі бұлт күтіледі, күндіз 10, түнде 15 градус аяз. Таразда жауын шашын күтіледі, күндіз 3 градус жылы, түнде 0 градус. Өскеменде қар жауады, күндіз 6, түнде 9 градус суық. Қарағандыда күн бұлтты, күндіз 5, түнде 17 градус нөлден төмен. Шымкентте жауын шашын күтіледі, күндіз 2 градус жылы, түнде минус 2. Алматыда күн құбылмалы, күндіз 1 градус жылы, түнде 8 градус аяз. Елордасы Астанада күн құбылмалы, сынап бағанасы күндіз 8, түнде 18 градус суықты көрсетеді.